Өскеменде жаңадан салынған мектептен шу шықты. Тұрғындар әлеуметтік желіде білім ғимараты салынып біте сала оның қирай бастағаны жайлы ақпарат таратты. Онда қасбеттің жабындысы опырылып, мектептің төбесінен суы сорғалап, ауласы абаттандырылмаған айтылған. Өткен қыста ғана құрылысы аяқталған білім мекемесінің жағдайы шынымен солай ма? Біздің тілшіміз осын анықтау үшін білім ошағына арнайы барып, мәселені зерттеп көрді. Ахмер кентіндегі бұл мектеп 2 жылда салынып, өткен жылдың 90-сында әкімдікке тапсырылды. Алайда мінекей 6 ай өтпей жатып, кемшіліктерде анықтала бастады. Әсіресе білім мекемесі ауласындағы қоршаудың қисайып, балалар алаңының қалай болса солай жасалғаны көзге орынып тұр. Это называется гравий. Вот это называется гравий, да? Ты сказал, по проекту все сделаем. Нет, эти нюансы. Мектеп ауласын абаттандырып, коммуникация және инфрақұрылым жарақтау жұмыстарына 511 миллион теңге қаражат бөлініпті. Енді жауапты мердігер мекемеге көрсетілген кем-кетіктерді қалыпқа келтіру үшін 3 апта уақыт берілді. Бордюр тасы дұрыс төселмеген, балаларға арналған алаңда қиыршық тастарын дұрыс төселмегендігі және соның осы күнгі енді көктем мерзімінде су ерігенге байланысты ақаулар көрілген. Соны жаңағы мердігер компаниясымен жөндеу жүргізулері атқарылып жатыр. Ал мектеп ғимаратының сапасына басқа құрылыс компаниясы жауапты. Одан да аздаған кемшіліктер анықталған. Қасбеттегі жабынды сөгіліп, конусты төбеден су тамшылапты. Алайда барлығы әпсәтте жөнделген екен. Білім ордасын барлық талапқа сай салып шықтық деп шырылдаған құрылыс компаниясының өкілдері ондағы әр сыныпты, әр бөлмені мұқият әрледік деді. 12 миллион теңгеге роботты кабинетті өз күштерімен жабдықтап, бақылау мониторларында жеке қаражаттарына құрыпты. Жобада болмаған осы камераның және мониторларын барлығын қойдық. Неге десе және дейш, мына просматриваемыз дұрыс болған адамдар қараған кезде балалардың барлығы көрініп тұратындай жағдай тудырдық. Ішкі безендіруде тек қауіпсіздікке емес, дизайнерлік ұстанымға да басымдылық берілген. Өйткені білім ошағының заманауи үлгіде болуы шарт. Сондықтан кепілдік бойынша жөнделетін кем-кетікке бола бүкіл еңбектерін жоққа шығарған әкімдікке мердігердің өкпесі қара қазандай. Сондықтан ол кепілдіктерді әрқашанда орындағайы біз өзіміздің договорымызды орындағай дайынбыз. Бұл мектепті салар кезде Назарбаев зияткерлік мектебінің сапасынан кем болмас деген оймен сол талаптарды бізді орындауға атсалыстық. Неге десе, жәнегідей біріншіден балалардың мәдениетін көтер үшін, және де білім сапасын көтер үшін, және де осы оқыған адам, бала оқыған жерінде өзінің бір жайлы сезіну үшін. Білім ордасының әрбір шегесі дұрыс қағылып, әр кірпішінің түзу қаланғаны керек деді білім бөліміндегілер. Олар қазірден бастап мектептердің оқу жылына сақадай сай тұруын қадағалауға көшкен. Қарап отырсыздар, қалай көркемделуі, жалпы мектептің дизайны, мектептің ішіндегі мектеп пән сыныптары жақсы жабдықталған. Сондықтан әрине әрбір құрылыс жұмысында жаңағыдай мәселелер туындайды. Бірақ су ағып тұр, бұл жерге бала тайып кетсе, немесе шелекпен тұрған ол дұрыс емес. Немесе бала құлап жатса, ол да дұрыс емес. Бұның барлығы құрылыс компанияларына да бір үлгі болу керек. Мектеп құрылысына жалпы 2 миллиард 400 миллион теңге бөлініпті. Өткен қыста салынып кеткен білім ошағы алдағы күзде 1000 баланы қабылдайды деп жоспарланып отыр. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, қорытынды жаңалықтар.